бәріміз дайын болған сияқтымыз. Мен ойладым, мынаның барлығы ойын, қазір айтады, біз қалжыңдадық, қайтадан келеді деп. Өкінішке орай, бұл жобаны сіздер ары қарай жалғастырмайсыздар. Қыздар, қайырлы таң. Тұрамыз. Жаншырай, тұра ғой. Жаншырай, тұр. Таңертең оятқан кезде, негізі өте қатты таң қалған жоқпын, себебі бұндай жағдай оның алдында да болды. Сол себепті біз өзімізді дайындап, кез келген оқиғаға өзімізді дайындап жүретін болдық. Қыздар, қайырлы таң. Әмина, Кәмшат, тұрамыз. Кішін алындар, бет қолындарын жұңдар. Қолындар кешігеміз әйтпесе. Тұрамыз, оянамыз. Қыздар, қайырлы таң, тұрамыз. Аружан. Тамирис, тұрыңдар, бет қолдарын жұңдар. Тезірек жиналыңдар. Әтпесе үлгірмейміз. Қазір тұрам мен. Негізі мен дұрыс емес деп ойлаймын, олай ойлайды. Бүкіл түсірілім тобымен келіп оятқан кішкене. Қыздар, қайырлы таң. Тұрамыз. Беттерін жуыңдар, тезірек жиналыңдар. Назерке, оян, оян, оян. Мен туалетке өрінтеме. Негізі таңғы ұйқы бұзылды, қайттан тағы келеді деп күтпеген, шошып кеттім сөзін. Мен біріншісінде туалетке кіріп қашқан едім ғой, екіншісінде болмай қалды. Назекеміз сәл төбелесіп қалдық. Ол маған айтқан, келесіде кіріп келсе, мен бірінші туалетке кірем деген сөзімен. Жақсы. Бірақ ол мен жеңіп кетті бүгін. Күндеріңіз жақсы өтсін, арықтарыңыздың сәттілік. Барсам бола ма? Сөйлейді оңдамына жақсы. Әмина, тұрдың ба? Осы мен біздің таңға түсірілім аяқталды. Біз барлық бөлмелерге кіріп шықтық, қыздардың қалай оянғандарын көрдік. Мен енді бұл да өшіресеңіз болады камераны. Бұл сайыда.
айтады ғой. Билеп айтады сияқты. Иә, мен осы жолы билеп айтамын. Автор болып өлең болса ше. Бір өлеңді беріп, андай өздеріңе жазыңдар десе, мотивін бәрін, әуен бәрін өздерің жазыңдар. Өзгертіп бір өлеңді ал. Қызық болады. Иә. Өзі авторлық болады деген соң өзіміз шығаратын кәдімгідей. Биді де өзіміз қоямыз. Биді де өзіміз қоямыз. Мен тағы өзгерістер болмаса, шашып кеттім өзгертуді. Бізді өзгертті деген. Соңғы сәтте тағы да өзгертіп тастаса былай арамызда. Ол да мүмкін ғой. Енді. Шынымен сөйтіп қайталамайды. Деп ойлаймын, себебі қызықсыз болып қалады, жүз рет ауыстырған, бір рет ауыстырған. Болса су болады. Қайттан ауыстырмайды. Бәрі болсын, тек ауыстыру болмасын. Болды. Ауыстыру болмасын болды. Бәрі болсын. Қыздар тамақ су, су қалмай тұрғанда жеп алайық. Ас болсын. Ас болсын. Қиын бір нәрсе болатын сияқты. Қыздар, назар аударыңыздар. Сіздерге продюсерден тосын сый. Дайын болыңдар, дайын болыңдар. Қазір астарыңды ішіп алыңдар, одан кейін жолға шығамыз. Ана жаққа барып жатырмыз. Ана жаққа, ана жаққа барып жатырмыз. Жоқ, мына жаққа барып жатырмыз. Қайда болсын, болса да не, сыртта болса ғой, тазалауға жатып күтеміз. Жүрегіңнен бір өрім бер, бір өріммен бас болса. Ара қара дейін. I would have to without your smart mouth. Қайда бара жатырмыз деп ойлайсың? Біз тауға бара жатырмыз. Мен қатты конькиге барам деп. Конькиге барам. Өтініш бізді конькиге бар. Негізі мен Шымбұлаққа бірінші рет шығып тұрған болатынмын. Өте керемет бір сезімдер болды. Қаншалықты әдемі деп ойламаппын. Сен қой, а? Міне, медиа, міне. Қараңдар, қана. Тайота деп. Қыздар, келдік. Аман сау жеттік, аман сау. Ол біз келіпті сұватыр. Табиғат өте керемет. Бұндайды мен Ақтауда туып өскеннен кейін көрмедім. Сондықтан маған ол өте қызық.
өте сондай көзім нәр алды табиғаттан. Қызық негізі мен ойлағам, қанки тебеміз де, бірақ шаңғы дейік. Енді қызық болады деп үміттенем, қыздарын бәріміз жиналамыз, мұқты көңіл күйдеміз қазір бәріміз де. Шаңғы тиге бара жатырып. Мұқты болады! Сноуборд? Сноуборд па шаңғы ма? Ауысып алсам болады да мен? Сноуборд мен де сол. Екеу ғой, екеу. Екеуін қалай алып жүресің? Шпагатқа кім отырасың? Сол сен бар, точно отырасыңдар. Сен бар, сен отырасың. Сноубордты мен бұрын ешқашан болып көрмедім, теуіп көрмедім. Сондықтан маған өте қызық болды. Ой, салмақ сұрай ма? Салмақ сұрайды ма? Салмақ сұрайды дейді. Ой, баяғы! Көңіл күйім керемет. Өйткені бірінші рет шаңғы тебейін деп жатырмын. Қорқып тұрмын біраз. Дұрыс киіп жатырм ба? Киіп жатырм ба? Қалай өтінау? Неге алмай қалдым ба? Ішіне тұра ма? Ішіне? Сәлем. Жарысам ба бізге? Дайынсыңдар ма? Сізбен? Thank you.
жасымен тұрғанбыз ғой. Жасымен әнде үлкенге құрмет деп сол Раушанды өткізіп едік бірінші, бірақ кейін бізді ауыстырып жіберді. Сосын мен бірінші кеттім. Маған тимеген сияқты, қар бетіме, мойныма кіріп кетті, бірақ аяғыма кіріп кетті, бірақ болмады. Ал қыздарда, кейбір қыздарға тиді, иә, бірақ кейбірлері көбісі айтады, анда ойынға кіріп кеткендіктен тез-тезден істеудің амалын ойлап, бетіне тиіп кеткенін сезбей қалды. Бір күннің ішінде көп деген нәрсе болды, таза ауа, сондай ғажап табиғат. Сондай күшті әсер қылды, сосын біз екі топқа бөліндік қой қыздармен. Негізі, өмірімде алғаш рет мен жаңағы сол арқан жетте біз әртүрлі қиыншылықтарды өту деп айтсақ болады. Сондайда басымнан бірінші рет өтті және аяғымдағы аяқ киім кішкене сырғанап, құлап қалған кездерімде болды. Данараның құлап қағаны бар, соны кішкене күтіп қалдық, негізінде бәрі жақсы. Ол құлағанда әдейі құлаған жоқ, өрмелеп бара жатып, аяғы тайды ма, солай бірдеңе болды.
Ал енді жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бірінші топтың уақытысы 16 минут 57 секунд. Ал екінші топтыкі 17 минут 18 секунд. Ал енді бірінші және екінші топ назар аударсаңыздар, бірінші топтың ары қарай қызықтар жалғасады. Ал екінші топ соны бақылаймыз. Біз ары қарай кетеміз. Біз тамақ ішеміз. Тамақ деп ойладым, тамақ. Негізі менің ойымша бұнда стратегия дұрыс құрылмады. Негізінде жақсы болатын еді, басына тез жаңағы жүгіріп, тез жаңағы шыныққан адамды жіберіп, және соңына ал ортасына жеймен болғанда сол жақсы болатын еді. Ал олар шамалы ол жағынан не болмағасын, сол жағынан ұтылып қалғанын деп. Енді әр адамды бұлай күнәлі деп айта алмаймын, себебі ол топтық жұмысқа байланысты. Бірінші адам мысалы ол алға келе жатса, соңғы адам қалып қояды мысалы. Ол әр адамға байланысты болады да мысалы. Сондықтан да бұл менің ойымша ешкім күнәлі болған жоқ сияқты. Ондай тұман. Менде де сол, менде де сол. Тұман көрмедім, қатты қорқынышты екен. Әр адамға бұл қажет деп көру сезім. Табиғатқа шығыңыздар. Табиғатқа шығыңыздар. Әсер алыңыздар. Өте пайдалы. Жанмен демалыңыз. Денемен демалыңыз. Енді бізге жақсы қылып өлең жазу керек ол. Рахмет, барлығына рахмет, үлкен күшті тосын сый болды, біз үшін үлкен әсер болды. Рахмет айтқым келді бәріне. Қатты бақытты болдым, себебі өзім табиғатты жақсы көрем. Табиғатқа шыққанда көп деген сезім қаттым болды. Қаттынады. Сондықтан шабыт алдым деп ойлаймын. Негізі бүгінгі күн жалпы өте керемет болды. Әрине бір қызықты деп қалатын кездер де болды мен үшін. Барлығы өте қатты ұнады. Осыны ұйымдастырған адамдарға көп-көп шексіз алғысымызды айтамыз. Бары керемет болды. Рахмет. Thank you.
кешкі ас өте қатты ұнады. Және біз күтпедік бұндай кешкі ас болатын. Біз әрине қатты шаршадық, өйткені көп физикалық жұмыс жасадық, өте көп. Сосын енді кешкі асты көп күттік, кешкі ас өте керемет болды. Қыздар, дәмін жек! Өрмелеген ұнатын болсын. Қызым сендер жақсы көреді. Сіз фотоға түсіріп алай ма? Сәлем, арулар. Менің есімім Ерік. Біздің реакция бірден қыздардың шаштарына түскен сияқты болды. Бірден. Өйткені түрлі түсті болып отыр, а? Бәріне сәлем, қыздар. Менің есім Мұрай, мен Благодаря тобының әлсін. Өте қызық сезімде болдым. Өткені онында түрлі түсті жүзімдер болды. Кіріп келгенде түрлерімізден көрген боларсыздар, бәріміз таң қалдық. Күтпеген жағдай болды біз үшін. Тіпті орнымыздан тұрып амандасуды да ұмытып кеттік. Кішкене ұят болып қалды әрине, бірақ олар келген кезде біз тұрған жоқпыз. Тұру керек еді. Кішкене бірақ сондай жағдай болып қалды. Олар келді, біз не істерімізді білмей қалдық. Басында кірген кезде кішкене бір ыңғайсыз жағдай болып қалды. Бізді күткен жоқпыз. Реакциялары қыздардың, иә, бізді күтпеді. Олар бір түрлі бір қызық сезім болды. Сіздердің келесі емтихандарыңыз Ерік екеніз. Біз. Ән түсінбедіңіздеріңіз? Келесі емтихандарыңыз сіздердің, біз Ерік екеміз. Негізі екінші емтихан тапсырмасы біз дегенде мен онша түсінбедім. Қайтадан сұрағанда да сол жауап болды, негізі түсінбедік. Біз емтиханның тапсырмасы біз боламыз деп әдейі айттық, өйткені шынымен де белгілі бір уақыт аралығында біз оларға тәлімгер боламыз, барынша оларды бағыттап отыруға тырысамыз, әр жағынан көмектесуге. Сіздердің тәлімгерлеріңізбен боламын. Барымша қол ұсынды бер, көмектесуге тырысамын. Жүзім екі. Сендермен мен балға олайын. Сондықтан сәттілік бәрімізге. Ертең көрсеміз, барлығы жайында ертең сөйлесіп талқылайтын боламыз. Алло. Аспас. Біз енді алдағы уақытта Black Dial тобында Раймен бәсекелес болам мен. Және де жүзім бір топ мен жүзім екінші топ бір-бірімен бәсекелес болады. Бәсекелестік деген өнерде жалпы қажет нәрсе, өйткені сол арқылы біз өсіп отырамыз, өңделіп, өзімізге жаңа заттарды ашып отырамыз. Сондықтан өте қызық болады. Сөзімді жырлады, жанып бәрілмәш әнміз. Көңілімді ұсын сәдіңеді, жаңыз бұл қарамыз бәді біз. Тәңді өміт болып сен өзегіме, таусылып талғанма әнміз. Алдары тағдыр бізі көнесің бейді, жаны жол қалары тек тәрміз. Жақсы. Отырыңыз.
сонда деп қаштым. Бізде өткенде сіздерге келесі емтиханның тапсырмасы біз деп айтқан болатынбыз. Егер түсінбеген болсаңыздар, мен сол тапсырманы сізге таныстырып өтейін. Осындай тосын сый. Осы сіздердің тапсырмаларыңыз болады. Сөйле әні. Сіздерге түсіндіріп өтейін. Сөйле әні екі ғашық жанның арасындағы үнсіздік. Яғни жігіттің қыздан бір жауап ала алмауы деген сияқты түсініктеме бұл жерде. Сіздер осы әннің әлеміне кіріп, осы үнсіздікке байланысты жұмыс жасауларыңыз керек. Өздеріңізге қалай ыңғайлы, мәтінді қалай жазсаңыздар. Өздеріңіздің іштеріңізден шықса болды ең бастысы. Бірақ бұл әннің тақырыбына алшақтап кетпесеңіздер жақсы болар еді. Өлеңнің құрылымын өзгертсе бола ма? Иә, егер де көңілдеріңіз музыканы қалай сезіп тұрса, жүректеріңіз өзгертуге болады. Сосын айта кететініміз, бұл біздің орындауымызда, яғни Black Dial тобының орындауында басқаша, халыққа басқаша жеткен. Енді сіздер бұнан кішкене басқаша қылып жеткізіңдеріңіз. Сұрақ неге сөйле әні? Неге басқа емес? Бұның ырғағы да бар. Би қойсаңыздар да ыңғайлырақ болады деп ойлаймын. Сосын біз бұл әнді сізбен бірге айтамыз ба? Жоқ, сіздермен бірге айтпайсыздар. Бірақ мен барынша сіздерге қол ұшымды беріп көмектесуге бағыттап отыруға тырысам барымша. Бастаймыз ба? Әзір жоқ. Қасымда бол, бол, бол. Керек емес басқаным. Қазір енді басқаным. Өзгердім тек сен үшін шаным. Қателіктердің бәрін үші Жаңа бараққа тек жақсы есер Терді күші Алаңдама, артқа қарама Қолымды беріші Сен маған жүрегімді тыңдасын ба Көп алдасын ба Қасымда болшы Алдамдар Басқалар Тек маған Сезімімді арны Ұрыстар Болса да Ұмылыпа, бәрін жабайықты қатері Көп менде шаршады, ябірдеп қайтесін Көрісін себебі сүйіс баяғыпа Қаласын бірақ қалып алмасын қайтесін Көрісін себебі сүйіс Қасымда бұл Керек емес басқан Қазір енді басқан Өзгердім тек сен қасымды бол Керек емес басқан Қазір енді басқан Өзгердім тек сен үшін жанна Сәлем, сәлем арулар Түсінгендеріңдей
сендердің келесі емтихандағы әндерің қасымда болғаны. Бұл әннің шығу тарихы қыз бен баланың арасындағы ұзақ сезім болады. Және де ол сезімде баспалдақтар болады. Бірінші баспалдақ ол бір күн қатты жақсы көреді. 24 сағаттың 12 сағатын тұтқанмен сөйлеседі. Ал екінші баспалдақта олар бір-бірінің көптеген кемшіліктерін байқай бастайды. Және де бір-біріне шарттар қоя бастайды. Сен былай жасама, сен былай жасама. Сонда қыз өзінің бүкіл шартын орындайды. Жігіт үшін, жігітті сүйгендіктен. Ал жігіт қыздың шарттарына келісе алмайды. Өйткені ол жігіт қой, өзінің көкірегін түсіргісі келмейді. Солай жүре ол қызды жоғалтады. Қызды жоғалтқанда ол түсінеді. Оған өзінің жаман әдеттері, жаман қылықтарынан гөрі шынайы сезім, махаббат керек екен. Бұл әннің тақырыбы негізі жігіттерге де, қыздарға да келеді. Мен үшін қатты қызық, сендердің орындаулар да қалай болады бұл ән. Сонда біз емтиханда сізбен бірге орындаймыз ба бұл әнді? Әлде топ өзіміз? Жоқ, жеке өздерің орындайсыздар, толықтай әнді, бүкіл әнді. Сол, ал ендіше сендерді тыңдап көрсек. Егер де біздің тәлімгеріміз бізге қаталдау болса, әрине де біз шыдаймыз. Ол жұмыс, сондықтан да біз бәріне дайынбыз. Бүгін емтиханның маңызды сәтіне де келіп жеттік. Жобаны жалғастыратын қатысушылардың есімдері анықталады.